Көктемнің бір күні жылға азық, сондықтан алдағы дән себу маусымында күн-түндемей қызмет көрсетіңіздер. Ауыл шаруашылығы техникасын шығару, жеткізу және сатумен айналысатын компания өкілдеріне облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов осындай тапсырма берді. Көктемгі дала жұмыстары жөндегі жедел штаб отырысында техника бөлшектері тапшылығын болдырмау туралы да айтылды. Толығырақ әріптесім Байболат Бектемірұлы баяндасын. Қазір ауыл шаруашылығы саласын озық үлгідегі технологиясыз, тегеурінді техникасыз елестету мүмкін емес. Заман талабына сай болсаң, шаш етектен деп сипатталатын шаруа ауыз толтырып айтарлықтай жеңілдей. Бұл ретте теріскелік тауар өндірушілерде таңдау бар. Мысалы, кластан комбайн алып, кеуде қағуға болады. Марқаюға себеп аталған марка әлемдік бренд. Былтырдан бастап Шалғайда емес, өзіміздің Петропавлда жиналып жатыр. Аз кем статистикасы көңіл қуантады. Біздің компания Петропавлда былтыр 92 комбайн шығады, класс, тукана, әртүрлі модельдері, 258 ат күштерінен бастап, одан 71 комбайн сатылды, әр таяқ сататын комбайнлар сәлі бар. Осы 2022 жылда жоспарымызда 100-ден аса комбайнлар таяқ шығару керек. Петропавлда жиналатын кластың сапасы жоғары әрі бағасы төмен. Соңғы үлгідегі комбайндарды бір қатар жеңілдікпен сатып алуға болады. Жергілікті қоймаларда техниканың бөлшектері де бар. Яғни керекті дүниені шарқ-ұрып іздеудің, шетелге тапсырыс берудің еш қажеті жоқ. Джондир де ауыл шаруашылығы саласы өкілдеріне жақсы таныс. Аққайыңдар өлкесінің агросекторда әлеуеті зор екенін бес саусақтай білетін компания өңірімізде сервистік орталық ашуды жоспарлап отыр. Запланировано на 23-й год строительство сервисного центра. 2023 жылы солтүстік Қазақстан облысында сервистік орталық салу көзделіп отыр. Ол жерде жоғары сападағы қызмет көрсетілетін болады. Бүгінде біз цифрландыруға, яғни техникаларымызға сандық технологияны енгізуге көп көңіл бөлудеміз. Жаңашылдықтар істі жеңілдетеді, әрі нақты, аса қажетті ақпар ұсынады. Жиында тағы бір үргелі компания Авагра серіктестігінің директоры Николай Ерохинда бой көрсетті. Ол баяндамасы барысында көкейіндегі екі мәселені ортаға салды. Соның бірі техниканың сатылымына қатысты. Азаматтың айтуынша, сауда саттық жұмыстарында ақпарат қол жетімсіз. Сколько техники производить, сколько купят, вот мы не знаем, поэтому... Біз қанша техника шығару керектігін, қанша тауар сатылатынын білмейміз. Яғни өзіміздің шама шарқымызша әзірлеп сатылымға оямыз. Сосын клиент келеме, келмейме деп күтумен боламыз. Осы бағытта жұмыс реттелсе деген тілегіміз бар. Қолымызда нақты ақпар болса, шығынсыз еңбек етердік. Жалпы біздің өнімді отандық және ресейлік шаруалар сатып алады. Болашақта техникамызды Монголияға экспорттауды жоспарлап отырмыз. Мәселені көпке созбай шешу қажет. Бұл ретте облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов жиынға онлайн режимде қатысып отырған аудан басшыларына жүгінді. Аудан әкімдерінен 10 күннің ішінде Николай Михайлович болжам жасау үшін алдын ала ақпар беруді сұраймын. Ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы бұл мәселені бақылау алсын. Марат Тасмағанбетовтің компания басшыларына да айтары бар. Ауыл шаруашылығы техникасын шығару, жеткізу және сатумен айналысатын кәсіпорындар аудандармен ұдайы байланыста болып, қандай өнім барын, оның мүмкіндіктерін, көлемін тұрақты түрде хабарлап тұруы тиіс. Көктемгі дала жұмыстары қарсаңында және дәл науқанда әр күнді бағалап, еңбек еткен жөн деді облыс әкімінің бірінші орынбасары. Көктемнің бір күні жылға азық, сондықтан алдағы науқанда тұрақты түрде ақпар ұсыныңыздар, және күн-түндемей демалыссыз қызмет көрсетіңіздер. Техника бөлшектерінің тапшылығы мәселесі орын алмауы тиіс. Шаруалар қажетті дүниені іздеймін деп, аса маңызды жұмыстарын тоқтатып қойып, уақыт жоғалтпауы қажет. Өз кезектерінде компания өкілдері бір ауыздан мәселе туындамайтынын мәлімдеді. Көктемгі дала жұмыстары жөніндегі жедел штаб мүшелері алдағы уақытта тағы бас қоспақ. Келесі жиында өсімдікті қорғау мәселесі қаузалмақ. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.